Қызылорда облыстық тарихи-өлкетану музейінде қасиетті Қазақстан және археология залы ашылды. Мұндағы жәдігерлер 5000 жылдық тарихтан сыр шертеді. Сыр аймағынан жалпы ұлттық қасиетті нысандар тізіміне 12, ал өңірлік деңгейде 35 тарихи-мәдени ескерткіш енгізілген. Мұражайдағы жаңа экспозициялар залынан ежелгі Шырқырабат, Сығанақ, Жанкет және Жент қалаларында қолданылған тұрмыстық және әшекей бұйымдарды көруге болады. Әсіресе ортағасырлық шаһарлардан табылған 400-дей дана алтын, күміс теңгелер музейдің басты құндылықтары қатарында. Бұл жәдігерлерді жергілікті археологтар 2005 жылдан бері жинақтаған. Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы жобасы бойынша 5 топқа жіктелген ескерткіштер. Бұлар біріншісі Тұран табиғи мұралар, екіншісі археология кешендер, үшіншісі діни ғибадат орындары, төртіншісі бұл жеке тұлғаларға арналған нысандар және саяси оқиғаларға байланысты нысандар. Енді осы 5 топқа жіктелген нысандар бойынша біз осы 4 витринаға орналастырдық.